454. سرق. أثناء قيادة بعض الناس لسيارتهم وهم صائمون في رمضان ومع اشتداد الازدحام يتلفظون بألفاظ نابية تصل إلى حد السباب والشتيمة لغيرهم، فما حكم صيام هؤلاء؟ Haytada adamlar Ramazan'ın gündüzünde oraza kezlerinde kölüklerini aydap bara jatkan kezlerinde äsiresi kepteliş, yani probka uzak vakit bolgan jagdayda nemese köp bolgan kezde sabırsızlık tanıtıp keyde katlı sözlerdi aytadı. Ol sözler balagattau, birewdi sögü, birewdi boktau sözlerine deyin jetip kalıp jatat. Осы адамдардың оразасының үкімі қандай? Шейх Фаузан Хафизахулла жауап бере отыра айтады: "Амма сияму фахуа сахих". Оразаның жалпы үкіміне келетін болсақ, олардың оразасы дұрыс. "Ва залика ли аннал ақвалал мухаррама вал афъалал мухаррама ла тубтилу сома, валакиннаха ла шакка тунқисуху ва тудайиу фаидатаху ва самаратаху". Өйткені харам етілген істер мен харам етілген сөздер олар адамның оразасын бұзбайды. Алайда еш күмән жоқ, оның сауабын кемітетіндігінде және оразаның пайдасы мен жемісін жоқ қылатындығында дейді. Фаиннал мақсуда мина соуми тақуаллах. Өйткені ораза ұстаудағы басты мақсат ол Аллаһқа тақуалық қылу. Аллаһ тағала Құранда айтқандай: "Я юхаллазина аману кутиба алейкумус-сиаму кама кутиба алаллазина мин қабликум лаалакум таттақун". Ey iman keltirgendir, senderden aldındağı ümmetlerge oraza farz etilgeni siyaqtı senderge de farz etildi. Sender Allah'tan takvalık kulularım için. Bakara suresinin 183. ayeti. Fabayyana Allahu al-hikmata min fardis siyami alayna ve hiya husulu takvallahi azza ve cel. Osa ayatta Allah Tağala bizde orazağa ne sebepti buyurğandığının danalığın, hikmetin sırın bayandadı, aytı. Bizge xabar berdi. Ol Allah Tağaladan taqvalı qılu eken. Yani oraza sol üçün paraz etilgen. Biz Allah Tağalağa sol oraza arqılı taqvalığımızdı arttıru üçün. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi aytdı dedi: "Men lem yada qawla zur ve amel bih fe leysa lillahi haja fi an yada ta'amahu ve şarabah". Kim de kim oraza ustab jürüp ötürk söz aytuun jäne sol ötürk söz boyunca amal etuun tastamaytın bolsa, onda onun aş jürgeninen jäne şöldep jürgeninen Allah'a eş kajettiligi jok deydi. Yani onun tamakta tastauunan, suudu terk etuunen Allah'a eş kajeti jok deydi. Buhari'de jetken Abu Hurayra'nın hadisi. "Bel amaran nabiyyu sallallahu aleyhi ve selleme as-sa'ima iza şatamahu ahad au qatalahu an yaqula inni mru'un sa'imun". Tıpta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste kelgende, eger bir adamdı kelip bir adam sögüp jatsa, oğan ursup, onu boqtap, balagattap jatsa, ol adamga Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "inni mru'un sa'imun", men oraza ustaushi adammın dep jawap beruun buyurgan. "Hatta yartadi'a as-sabu wash-shatimu". Nege? Сол сөзді естіген кезде оны боқтап жатқан, оны ұрсып жатқан адам ойланып қалу үшін және сол ісінен тоқтау үшін. "Ва хатта яълама анна хаза саима лам йатрук ар-радда алейхи аджзан анху ва лакин варъан ва тақван лиллахи азза ва джалла ли аннаху саим". Және бұл жерде тағы бір даналық бар. Мен ораза ұстаушы адаммын деп сол адамға жауап берген кездегі тағы бір даналық. Ол түсіндіргісі келеді: "Мен саған жауап беруден әлсіздік танытқан жоқпын. Мен ораза болған себепті ғана саған жауап беруді тарк еттім. Әйтпесе мен саған жауап беруге күшім толық жетеді" деген мағынада оған түсіндіру ретінде айтылады бұл сөз. "Уал ваджибу аля саими ва гайрихи ас-сабр ва тахаммулу ва алла тусирахул умурул мухалифа лима таштахихи нафсуху". Сондықтан ораза ұстаушыға болсын, басқа адамдарға болсын, басты міндеттелген нәрсе ол сабыр ету және де басқалардың зияндарын көтере білу. Сондай ақ қарсы келетін нәрселер себепті нәпсісіне ерік беріп қоймау керек. Яғни біреу келіп оған қатысты шектен шығып жатқан болса, мен де сол сияқты шектен шығамын деп өзінің нәпсісіне ерік беріп қоймау керек. Яғни нәпсісіне еріп кетпеу керек. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا قال يا رسول الله أوصني. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан жеткен хадисте бір кісі Аллах елшісіне келіп, "Уа Аллахтың елшісі, маған
өсиет айт деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ла тағдаб, ашуланба деді. Фарадда мироран, әлгі кісі бірнеше рет қайталап, о Аллаһтың елшісі, маған өсиет айтсаңыз еді, маған өсиет айтыңызшы деп пайғамбар жасамнан бірнеше рет сұраған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ла тағдаб, ашуланба деп тағы да жауап береді. Бұл хадис те Бухариде жеткен Абу Хурайраның хадисі. وَمَا أَكْثَرَ مَنْ يَنْدَمُ عَلَى مَا يَسْتُرُ مِنْهُ عِنْدَ الْغَضَبِ وَيَتَمَنَّ أَنَّهُ لَمْ يَكُنْ قَالَ أَوْ فَعَلَ شَيْئًا كَانَ بِسَبَبِ غَضَبِهِ. Қаншама жағдайлар болған, адам сол ашулануы себепті істеп қойған істеріне немесе айтып қойған сөздеріне кейін өкінгендігі дейді. Мысалы, сол қатты ашу кезінде немесе қыз балық кезінде әйелдерін талақ беріп жүрген адамдар қаншама. Қатты ашу кезінде тіпті өздерінің аналарына, әкелеріне қол көтеріп қойған балалар қаншама. Қатты ашу кезінде тіпті өздерінің балаларының денелеріне, денсаулықтарына оларды қатты соққылаумен зиян беріп қойған ата-аналар қаншама. Яғни бұның барлығы сол ашу себепті болған істер. Сол ашу басылғаннан кейін ол адам сол ісіне қатты өкінеді, айтқан сөзіне қатты өкінеді. Оның барлығы сол ашу себепті болған. Ал егер сол кезде ашуланбай қоя салғанда ол ашудың артынан келетін жамандықтар орын алмас еді. Walakin ash-shay'a ba'da nufuzihi la yumkinu istirdaduhu. Ашудан кейінгі орын алған жағдай көбінесе кері қалпына келмейді. Аллаһу алам.